Қайырлы күн достар, менің есімім Орынбасар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен жаңа контентте түсірілген грузиндік салат рецебімен бөлісемін. Салаттың құрамына қажетті ингредиенттер видеоның астына жазылып кетеді. Ең алдымен баялдыны және де қызанақты бірнеше бөліктерге бөліп турап дайындап аламыз. Дайын болған баялдыны қатты қызған майда екі жағы қызарғанша қуырып аламыз. Және де достар, каналымда жаңа шыққан видео рецептерді өткізіп алмау үшін каналыма тіркеле кетіңіздер. Баялдыны қуырып болған соң бір пучок кинзаны ұсақтап турап майдалап аламыз. Сарымсақты үкіштің ең кішкентай көзінен ұсақтап өткізіп, ұсақталған грек жаңғағымен араластырамыз. Енді дайын болған барлық ингредиенттерді бір-біріне қосып бастаймыз. Ең алдымен қуырылған баялдыны, одан кейін қызанақтарды, оның үстіне грек жаңғағы қосылған сарымсақты қосып араластырамыз. Оның үстіне жақсылап майдалап туралған кинзамызды салып, және де дәміне қарай тұз бұрыш саламыз. Ең соңында 2 ас қасық майонезді салып, салатымызды жақсылап тұрып араластырамыз. Бұл грузиндік салат жеңіл әрі тойымды болып шығады. Сіздің мерекелік дастархандарыңыздың сәнін келтіреді деген ойдамын. Назарларыңызға көптен көп рахмет. Сіздермен болған Орынбасар.